Әкім мен министрлердің халықпен кездесулерін бағалау критерийлері әзірленеді. Премьер-министр Әлихан Смайлов ұлттық экономика мен ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне осы жөнде тапсырма берді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы қалай орындалып жатқаны бүгін үкіметте талқыланды. Президенттің жаңа Қазақстанды құру жолындағы басты қадамдарының бірі мемлекеттік органдармен халық арасындағы диалогты күшейту. Осы мақсатта жыл сайын тұрғындармен тұрақты кездесу өткізіп тапсырылған еді. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Асхат Омаровтың айтуынша, тапсырма толық орындалмаған. Алғашқы алты айдағы 55 кездесудің тек 45-і өткен. Үкімет мүшелерінің Алматы, Қостанай, Маңғыстау және солтүстік Қазақстан облысындағы кездесулері аз болған. Жиынның белгіленген уақыты сақталмаған. Бұған бірнеше министрдің бір өңірге шығуы әсер еткен дейді. Сондай-ақ мемлекеттік органдар кездесулердің онлайн трансляциясын және журналистерге арналған брифингтерді өткізбепті. Кездесулердің қорытындысы бойынша проблемалық мәселелер тізбесінің жоспары жасалмаған, сайтта да жарияланбаған. Кездесу кезінде интернет сапасы, электр желісі мен газ тарту, ауыз су, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру, қашықтан оқу және өзге де әлеуметтік мәселелер көтерілген. Премьер-министр кездесулерде кеткен кемшіліктерді түзету бойынша тапсырма берді. Тек осындай кездесулердің қорытындысы бойынша ғана халықтың тарапынан 30 мыңға жуық мәселе мен ұсыныс көтерілді. Бұлардың бірде біреуі қараусыз қалмауы тиіс. Адамдар өздері көптеген мәселелердің нақты шешімін тауып жатқанын көруі керек. Осыған байланысты биылғы жылдың соңына дейін орталық және жергілікті органдар халықпен жоспарланған барлық кездесулерді бекітілген формат пен кестеге сәйкес өткізуді жалғастыру қажет. Министрлік халықпен кездесу бойынша әдістемелік құрал дайындалған атап өтті. Аймақ тұрғындарынан түсетін өтініштерге талдау жүргізіледі. Әлеуметтік желідегі жазбалар назарға алынады деді. Жалпы өткен кездесулерге орташа 500-ге дейін адам қатысқан. Жиын 3 сағатқа дейін созылған. 75% сұрақ жауапқа арналған.